Assalamu alaikum ağayın. Bugün Şimkent kalası 22. şilde kech saat 9. Bugün biz Şimkent kalası Şuvas elді мекенінде Нұржан Мұхамедтің шаңырағында құрбандық шалынып белсенділерді, бірқатар белсенді азаматтарды марапаттаймыз. Мына себебі қоғамдық саяси қызметі үшін, белсенділігі үшін мына халықтың алғысына бөленіп жүрген азаматтар еңбектерін бағалап марапаттау рәсімі болады. Қазір мына енді Құран оқып дастарханнан тұрып енді осы жиналып жатырмыз. Ал онда бастайық онда, иә. Ал онда телефирді жалғастырамын ары қарай. Алыза келеді ғой. Сол бүгін, иә, мынау Нұржан Мұхамедтің шаңырағындамыз. Осы телеэфирде құрбандық шалынып, мына елімізде жақсы заман орнау үшін бұйырса мынау адал істеген оқыздарымыз билікке келіп, мынау қазақтың көсегесін көгертіп, қой үстіне бозторғай жұмыртқалайтын заманға жету үшін осы басымызды осы құран оқытып, құрбандық шалып дегендей міне осындай рәсімдер өтті. Ал аға, бастаймыз. Ал, иә, өзіңіз жалғастыра беріңіз. Ардақты ағайын, бүгін мынау бүкіл мұсылман, иісі мұсылман халқының қасиетті де киелі құрбан айт мерекесінің үшінші күні, осы үшінші күні мына бауырымыз Нұржанның отбасында үйінде құрбандық шалды, мынау құран оқытылып жатыр. Мына құрбандық шалған құрбандығың қабыл болсын, құрбан айт құтты болсын. Әрбір үйде береке, ынтымақ береке болсын, еліміз құда қаласа өсіп өркендесін. Мына осында бір топ алыс жақыннан келген қонақтар жиналып отыр. Бүгінгі негізге осы мынау құрбан айт құран оқытудың барысында біз енді мынау елімізге жатпай тұрмай қызмет жасап жатқан осында біраз адамдар бар, соларды бір кішкентай құрмет көрсетейік деген оймен бір жағы жиналдық. Қазақ айтады ғой жаңағы, ерім деген ел болмаса, елім деген ер қайдан болсын дейді. Сол сияқты біз өзі кейде мына өзіміздің арамыздан шыққан тұлғаларымызды, асылдарымызды кейде бағалай алмай жатамыз көз тірісінде. Біз кейде былай қарасақ, талант деген бір ұғым бар, талант ұлт байлығы. Осы орайда біз көп деген осы талантты, дарында небір адамдарымыздан айырылып қалғанбыз. Өйткені бізде осы таланттарға деген қоғамдық мемлекет тарапынан көзқарас, оларды қорғап кішкентай көтермелеу, оларды тірі көзінде жалпы сый құрмет жасау жағынан кемшіндеуіміз, оны жасырудың керегі жоқ. Осы орайда бүгін енді нақты мынау бүгінгі тақырыбымызға келсек, осы биылғы жыл біздің еліміз үшін өте қиын жыл болып тұр, қуаңшылық жайлап жатыр. Бүкіл қазақ елінің барлық даласында, барлық өңірлерде өте қиын жағдай, шөп жоқ, қуаңшылық, өте бір ерекше жыл болып тұр. Ауыр, халыққа ауыр соғып отыр. Мына әсіресе батыс өңірі қиналып жатыр, мал қырылып жатыр. Әсіресе Маңғыстау өңірінде, міне осы Маңғыстау өңірінде қырылып жатқан малға мынау арамызда жүрген мына құрмет деген бауырымыз, міне құрмет айналайын орнына тұрып қойшы, танитыны бар танымайтыны бар, міне 24 жаста осы шырылдап осы батыста қырылып жатқан малға өзі ұйытқы болып бірден жаңағы шөп дайындауға ешкімнің
жаңағы ақыл кеңесін сіз өзің жүрек қалауымен осыдан бір айдай бұрын сосын мені науқанды бастап еді. Содан бүкіл қазақ ел аттасына түсті. Құдайға шүкір қазір міне осы құрметтің үйіткісі болуымен батысқа дәл бүгінгі таңда 40-тан астам вагон кеп жіберілді азаматтар. Оны осы іліп әкетіп жер жерде кім сөз жерден, кім қол жерден, кім ақшалай жерден, біреулер жаңағы шөптей жерден беріп болмаса барып соның жаңағы сарағаштағы орып жатқан жерге барып қосылып шөп орып сондай үлкен аттанысқа түсті қазақ елі. Осының бәріне міне біздің құрмет бауырымыздың мынау кішкентай елім деген жүрегі, мынау еліне деген зор сүйіспеншілігі, нағыз азаматтық үлкен ісі деп бағалаймыз. Сондықтан да айналайын құрмет бауырым, денің сау болсын, мынау еліңе жасап жатқан қызметің мынау еселеніп қайтсын өзіңе. Денің сау болып, Құдай қаласа арамызда осылай игі бастамалардың үйткісі болып жүре бер. Қазір сені мынау сен бүкіл қазақ еліндегі бір министрліктің керек болса ауыл шаруашылығының істемеген жұмысын сен істеп отырсың. Сенің ұйытқыңмен, енді сен істегенде сен ұйытқы бердің. Мысалы автомобильді ойлап тапқан адам осыдан қаншаға екі ғасыр бұрын ба жай жүрсе де ол автор ретінде сол құрметке лайық. Онан кейінгі дамытқандар енді қанша жетілдірілсе де бірінші сол идеяны ойлап тапқан жаңа автомобильдің авторына үлкен құрмет. Сол сияқты сен осы бірінші идеяны айттың қазақ елінде, сен бірінші адамсың. Сондықтан да саған Алланың нұры жаусын. Құдай қаласа енді мына осында бізде бір қоғамдық ұйымдар бар, сол ұйымдардың атынан мынау өзіңе бір алғыс хат бар ең астында. Ау, ең астында соны тапсырайын. Мынау алғыс хат мәтіні былай екен. Алғыс хат: құрметті құрмет талапқазы, сізді қоғамдық саяси белсенді іс әрекетіңіз, азаматтық қоғам құру жолындағы белсенділігіңіз қоғамдық ұйымдар тарапынан жоғары бағаланады. Батыс өңірдегі қуаңшылық пен жұтқа байланысты шөп ору бастамаңыз халықтың жаппай қолдауына ие болуда. Ұлы елге айналу мақсаты жолындағы мемлекетшіл және халықшыл қасиетіңіз жас ұрпаққа үлгі қылуға лайық деп есептейміз. Сіздің ерен еңбегіңізді ескереді ұлт жанашыры, ескере отыра ұлт жанашыры атағымен марапаттаймыз дейді. Мына қазақ қоғамдық төрағасы Ерғали Нариманұлы. Міне құтылсын құрмет. Иә, осы халыққа қызмет ете бер. Әке шешең ата анаң құрметті бекерге қоймаған шығар. Иә, осы құрметке лайық болып халықтың алғысына бөлене бер. Әмин. Ал енді ағайын, мына құрмет ең алғашқы болып осы бастағанда бір өзі барып шөпті бастағанда сарағашта бірінші болып осын эфирге жіберген біздің арамыздағы отырған заңгеріміз Мұшанәлі ағаларың осы бірінші эфирге шығарып барып жағдайын білгенде міне Мұшанәлі ағалар ал енді артынша енді осыны көріп осы эфирді ертеңіне бүкіл мына баспасөз ақпарат құралдары атынан Шымкент қаласындағы оңтүстік қазақстан облыстық Түркістан облыстық саяси қоғамдық оңтүстік қазақстан газетінің бас редакторы Абай Балажан бастап бүкіл өзінің ұжымымен барып азаннан кешке дейін қолдау көрсетіп шөп орысып сол жерде ақпараттық жаға қолдауды бірінші сол оңтүстік қазақстан бастады. Сол оңтүстік қазақстан газетінің мына төрт бірдей нөміріне мынау осы құрметтің жасап жатқан жұмыстары шығыпты. Төрт нөмір, мен басқа да нөмірін білмеймін, міне төрт нөміріне қатар осы шілде айының бірінен бастап төрт санына шыққан құрметтің осы бастап жатқан игі бастамалар. Мен осыны алып мына папкіге тігіп осы құрметтің қолына ұстатқалы тұрмын. Бұл тарих. Ертең күні Құдай қаласа қартаясың, жылдар өтеді, сонда мынау саған тарих. 50 жыл өте ма, 100 жыл өте ма, бұл тарих. Мына папкіні саған тапсырамын. Осы ары қарай осыдан осындай баспасөзге шыққан нәрсенің бәрін жинап отыру керек. Міне
Vay mağazı. Berekeldi. Al yanda tağı, canağı, bir de siyi kürmetimiz yasak yürek, mınav, Moldebek, Bätinkenekel. Al yanda, mına kürmet balamız, ana yerde, kamıs orup jatık. Kamıs degen ol, boyunun ızındığı, 4 metrge juktaydı. Ona ana tübün organ kezde, tübü orulgan yer, katıp, şegedey bu, kakayıp jatak, sonu mına ayağına ötüp etpesin de. Moldebek tezletse iş bu. Kamıs degen bambuk ko, bambuk. Ya, sonuna ayağında gana, jeñil ayak kiyimin jürgenden keyin Moldebek ağası ötkende sonu oylaptı koy. Ayağına ötüp ketpesin de bir jaksı, öte mığım, ökşesi, ja, kalın bir Bätinkeni siylayın de osı arnayı alıp kelgen, sol Bätinkeni siylayınız de. Bätinke, Bätinke. Moldebek mine. Moldebek'in özünün adına mine. Moldebek'in özünün adına. Mine. Kaçan gel, daha geçtim. Mine. Ayağından kamıstın tübürtüye de ötüp etmesin de Moldebek ağası mine. Sonu oylap da ötüp. Saldarski. Milan'da ya. Kutu olsun ya. Onan kiyin cağına. Dombra kaydı. Домбыра кеше берип койгом, кеше алам. Бир домбыра. Домбыра сыйланды, кеше мына Молдебек өз атынан жакшы бир домбыра. Ондан кийин жагы Атажырт деген эрктер үйүмү бар. Ол Атажырттын сәлемі, дугай-дугай сәлемі, аманатын. Мына Молдебек бүкүл каржысын жыйнаган, канча миллион, миң акча? 4 миллион, 5 миллион. Жарты миллион акчаны Атажырттын атынан, нагыз Атажырт эрктерінің атынан осы іске o kişiler bölüp otur, birerdi geçimde. Koluna su attı. Manistav halkına hürmetli amanatlar geldi etse ona. Şöyle kömeğimizde cinap verdi. Siyer, onun olsa sen siy, siyinüge yarar oldu. 500 milyon koy, 4 milyon koy. Alen, ben çöpüm. Kesinler. Alen de, sonunda yanda, cağı olsa, bütün... Göz bilir, ha, kirat. Ana, bir yanda mına Kazak'tın bir jaksı dastırı var, şafan. Kazak'tın ulttık şafanın mına hürmetke olsa ağay kuz, olsa bükül belsenlerin atına. Ne söyledin? Mına Nurjan Ağaç çabattı. Ye. Hürmet vayda, şanaysın ve beresin. Oğur. Hana. Benim kutkam mına ulan Tokay. Оо, бара келди. Нагыз Улчан Асыры коомдук белсенди. Нуржан ага, бул негиздин сиздин кошуметиңизди жана бул жердеги агалардын кошуметин унутпайм. Бул шапанды мен өзүмдөн артык кылса, бул кишиге ырыза болуп жатам да. Мына Оспан деген атамыз 70 жашка таяу алтындаган киши кой. Кеше касында Ерлан тагы бир эки агабыз жетип, мына Төрткөлдөн, Шымкенттен Төрткөлдүн жолун орду да, күн. Күннүн 40 градус ысыгында. Сондуктан мен мына колумдагы барымды бергим келет барлык осында отурган кишилерге, бирок шапанды энди аз да болсо көңүлүм атама кийсем деген. Бәрекелде. Мен көрөгөнду бала. Жарас жараса деген. Бул атамыз энди айта кетейин. Аны текти деп болсун. Бул сондай булайша бардам отбасыда энди атамыз бурунан эр жеткен, бирок барлык мал түлктөрүн сондай кайрымдылыкка, кедей кепшикке берген. Сүйтүп азыркы таңда канча өмүр несин кыйынчылыгын тартса да бул ак жолунан тайган жок. Көмөктөсө берет кыйынчылыгы бар силерге. Калтадагы жумуш дебөбүз, кара жумуш дейт, сонда да ырызамын атама. Эми буюрса баары элимизге, халкыбызга бакыт болот. Буюрса мен сеним элимизге, халкыбыздын, отанымыздын, Казакстандын, казак элинин тәуелсиздиги маңгы болуп, былайша тынчтык элимизге жакшылык болот деп ойлойм. Осман Батырга мына
Алысмат бар екен міне. Е, осы тақырыпта, осы жа. Оқ десеңші, оқ. Көмек. Рахмет. Оқып жерсіз. Оқып бермеңіз, оқып. Құрметті Оспан Иманбердиев, сіздің қоғамдық саяси белсенді әрекетіңіз, азаматтық қоғам құру жолындағы белсенділігіңіз қоғамдық ұйымдар тарапынан жоғары бағаланады. Батыс өңірдегі қоғамшылықтың жұртқа байланысты шөп ору бастамаңыз халықтың жаппай қолдауына ие болуда. Ұл елге айналу мақсаты жолындағы мемлекетшіл және халықшыл қасиетіңіз жас ұрпаққа үлгі қылуға лайық деп есептеймін. Сіздің ерен еңбегіңізді ескеріп, ұлтжан ашар атағымен марапаттаймын. Достым, алғысқа. Ал енді ағай. Ал енді ағай. Оспан Иманбердиев. Енді отыра беріңіз. Ерғали Нариманұлы. Ары қарай жа мынау осы тақырып, осы мәтінмен бізде енді мынау кеше аттанысқа түскен құрметтің қасынан табылып, құрмет ана Маңғыстауға алғаш 5 вагонды алып кеткенде бұл жақтағы жұмысты тоқыратпай, жоқтатпай құрметтің орнын қызмет жасаған, күндіз-түні жан аямай қызмет жасаған осында бір топ азаматтар отыр, азаматшалар отыр. Қона жатып, сол Сарыағаш станциясында шөпті қорып, қона жатып, оны артуға, сол вагондарды қамтамасыз етуге үлкен қызмет жасаған азаматтар отыр. Міне, солардың арасында мынау әсіресе ерекше деп айтатын мынау біздің Нұрлыбай жері. Енді азаматтар былай, алдында олар бізге анау құрметке телефон шалып тегін беретін болған. Соның кейіннен вагондар тегін беретін болған. Кейіннен ол уәделерінен айнып тегін бермейтін болып, сонымен біраз жұмыс кідіріп тоқырап қалған жағдайда бұл Нұрлыбай сері мынау бастап Талдықорғаннан арнайы келген кім Мұратбек Солтанбай деген азамат, ол қазір бүгін келе алмай отыр. Солар бәрі бастап дабылдатып, бар жерге талап қойып, сөйтіп сол бұлардың дабылының арқасында Қазақстан темір жол бастығының өкілі келді, Түркістан облысы әкімінің орынбасары келді де сол жерге. Одан кейін сол жердегі бүкіл әкім қараларын бәрі жиналып, сол вагондардың бәрін тегін қылды. Осылардың еңбегіне қалды. Сөйтіп өздері бірінші болып сол вагонға шөпті салысып, сол лауазымды тұлғалар, шенеуніктер. Сөйтіп ары қарай іс, міне, қазіргі таңда өзінің жүйесіне түсті. Осы азаматтардың арқасында. Қазір Құдайға шүкір, барлық Қазақстан территориясындағы вагондар батысқа шөп жөнелтуде тегін болады. Өде беріп кетті ол кісі. Міне, еңбегің жансын. Алланың нұры жаусын саған. Ал енді ары қарай. Сол тақырып, сол жа міне. Сол тақырып, иә. Құрметті Нұрлыбай Татаев, сіздің қоғамдық саяси белсенді әрекетіңіз, азаматтық қоғам құру жолында белсенділігіңіз қоғамдық ұйымдар тарапынан жоғары бағаланады. Батыс өңірдегі қоғамшылық пен жұртқа байланысты шөп ору бастамаңыз халықтың қолдауына ие болды. Ұл елге айналу мақсаты жолындағы мемлекетшіл және халықшыл қасиетіңіз жас ұрпаққа үлгі қылуға лайық деп есептейміз. Ұлтжан ашыры деген атағымен марапаттаймын. Қоғамдық оңтүстік демократия институты дамыту орталығының директоры Ерғали Нариманұлы. Ұлтжан ашыры деген атақпен марапаттаймыз. Ұлтжан ашыры деген. Рахмет. Еңбегіңіз жана берсін. Елім жерім дейді ғой, сөзінің ашығы былай пысық емессің, бірақ Әлихан Бөкейхан деген несін жаттап алдым да. Елге қызмет ету ол білім емес, мінезбен. Мінезді болайық жігіттер. Ал енді біз өткенде құрметке барып, осында бір топ азаматтар Шымкенттен барған кезде сол жерде екі адам мына Тараз қаласынан Нәзира және сол жердегі Абай ауылының тұрғыны мына Гүлшан деген қарындасымыз сол жерде құрметтің қасында барлық жағдайын жасап, сол анау дастарханды жасап, келген адамдар қарсы алып, шайын қойып, соның бәрін үйіндегі көрпе төсегіне дейін, жаңағы ыдыс аяғына дейін әкеліп, сол жерде бала штабына айналдырып, соған егелік жасап, соған бүкіл келген адамдарды шығарып салып, қарсы алып дегендей қызмет жасаған мына Гүлшан қарындасымыз. Ой, бәрекелді. Сарыағаштан. Гүлшан қарындасымызға ұлтжан ашыры алғысхатпен марапатталады. Өзіңіз оқып берсін. Алғысхат, құрметті Гүлшан Артықбаева.
Sizdin mal Batıs öңірде қоныстық мұжытқа байланысты мынау жігіттерге қолдау көрсетіп, мына тікелей эфир жасап, мына халыққа жаңағы жеткізу мақсатындағы еңбегіңіз азаматтық қоғам тарапынан жоғары бағаланады. Мына сізге де демократия институттары дамыту орталығының атынан ұлт жанашыры деген атақпен марапаттаймыз. Марапатыңыз құтты болсын. Жақсы. Ал енді бұдан кейін осындай ұлт жанашыры атағымен азаматтар бер қараңыздар. Енді бәрін тегіс оқып жату енді шарт емес шығар, сол бәрінде мәтін сол. Жоқ, арасында басқаша мәтін де бар. А, мынандай мәтін бар екен. Енді арамызда мына қариясы бар, ел қазыналы ел дейді. Осындай бір қозғалысқа түскелі біздің мына Арыстан Асқарбек ақсақалымыз біздің қандай бір жиын, қандай да бір не болмасын, еш жоқта қалған емес. Тілеулес болып тұрады, жанашыр болып тұрады. Сонау Арыстан атарылтып әрдайым бізге келіп отырады. Бүгін біз арамызда мен бұл кісіні жаңағы ең алғаш қазақ елін танығаны қазақ еліне үндеу жасады ғой, Арыстан сөйлеп тұрмын деп. Ой, өте керемет, соны тыңдауды сіздерге бәрін көруді кеңес беремін. Керемет ойлар айтылған. Арыстан мен бүйтіп қысқа Арыс сөйтіп мен бұл кісіні әзілдеймін. Арыстан сөйлеп тұрмын аталарыңыз деп. Мына арыстан сөйлеп тұрмыз аталарыңыз араларыңызда тұрғанда, көкбөрі көкелеріңіз көз алдарыңызда тұрғанда сіздерге ешқандай еш жақтан жау келмейді дейді. Сондықтан да мына Асқарбек ақсақалға мынандай мәтіні сәл өзгешелеу оқып берейін. Алғысқар, құрметті Асқар Байжігітов, сіздің қоғамдық саяси белсенді іс-әрекетіңіз, азамат қоғам құру жолындағы белсенділігіңіз қоғамдық ұйымдар тарапынан жоғары бағаланады. Ұлы елге айналу мақсаты жолындағы мемлекетшіл және халықшыл қасиетіңіз жас ұрпаққа үлгі қылуға лайық деп есептеймін. Сіздің ерен еңбегіңізді ескере отырып, осы алғыс хатпен марапаттаймын дейді Ерғали Нариманұлы қоғамдық бірлестік төрағасы. Міне. Құтты болсын аға, шаршамаңыз. Ал енді не дейміз, мына алғыс хат мына көпшіліктің арасында беріп отырғандарыңызға өте рахметімді айтамын, қуаныштымын. Мына қасымда мына құрмет баламыздың арқасында жаңағы көзге көрініп отырмыз бір жағынан да. Бұл өзі бір иманды жігіт. Мен де анау өзім мақтан тұтам бұл әрқашан осы құрмет туралы әңгіме болған кезде. Өркенің өссін, өмірің ұзақ болсын, мынау басың екеу болсын. Енді өзі жас жігіт бұл, енді сонау Алтайдың ар жағынан келген біздің оңтүстікке. Алланың өзі бір ықпал беріп қазір жарыққа шығып бүкіл дүние жүзіне белгілі болып отырған жайы бар ғой, өздеріңіз білесіздер. Бұндай жігіттерді жаңағы жүз жылда бір келеді дегендей өте көп. Енді осы бүкіл қазақстандықтардың атынан рахмет айтуға болады. Күнделікті естіп жатырмыз ғой мынау әлеуметтік желіден. Не деген керемет, не мақтан тұтамыз бұны атын әрқашан. Құрметтесе құрметке ие жігіт екен. Осының арқасында мынау алғыс хат алып бізге және көңіліміз көтеріп отыр. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Мына Қазақстанның болашағы жарқын болсын. Барлықтарыңызға Алла тағалам жақсылығын берсін деп. Әмин. Ал енді ағайын, мынау ақсақалдың сыйлаған еліміз ғой. Арамызда мынау жаңағы Әуелхан Назарқасымұлы ол кісі жаңағы отыр еді ғой. Ол кісіге сіз отыра беріңіз, апарып береді. Сізге де сол алғыс хат жаңағыдай мәтінде. Мына онан кейін Әбдірахман көкелерің, бұл кісінің атын шынатын ешкім білмейді. Бұл кісі көкбөрі көкелері. Көкбөрі көкелерің көз алдарында тұрғанда қамжемеңдер. Осы кісіге алғыс хат міне. Міне әбеке, міне көкбөрі көкелерің. Құтты болсын. Құдай болса қалпыңызды беріңіз. Мынаны апарып тапсырсын бір жастан. Анау көкемізге ана. Ағайындар, мен бір ауыз сөз айтамын. Мынау біздің
kürmet sıyaktı bağırımız, balamız durganda ben Kazak halkına senemin. Ben sonra kalasa osunda Kökbörü, Mauli, burun Nurjan edi, Mauli. Nurjan edi, ülken boldı bu. Akellı oldu. Sen Mauglisin. Kuda kalasa bär jaksı boladı. Kazak halkımız bär bir jenske jetedi. Biz birlikte halkın kolunu beremiz. Sol üçün jenske deyin. Jeñbey koymaymız bu mafiyanı. Hakkara geldi. Olsun. Al endi. Mına endi soñğı eg adam. Kaska sağa soñğı soñğı. Soñğı aytas görə. Soñğı aytas sağa. Onsa Kazakstan boyunca oyandık. Odan ki mına ata babalarımız cenazı. Asadır. Onsa kumetin arkasında bütün halk jaz bolsun, kadı bolsun oyanıp halkımızga kömekçisik, jastar bolup, ülken bolup, jaŋa şöp olsup, eŋbek etip, bir-birimizge kömekçisik, sonda gana bizge jeŋis bolat. Jaksı, rahmet көп. Rahmet көп. Ya, ya. Al endi, mınau, osunda bizde negizi belsendi azamattar öte köp, kebireuler türlü jağdaylarmen kele almay jatır, kele almay otur, selam aytıp jatır aramızda, bırak osı kelip otırgan mınau ерекше бір атап өтетін бір азаматтар. Мына жақсылық Досқайырұлы деген азамат. Бұл азамат қашан көрсең жұртты көлігімен қарсы алып, шығарып салып, осы істе, осы мына әйтеуір қандай қазақтың бір ұлттық мүддесі кейбір жерлерде кемсітіп жатқан жағдайлардың бәрінде табылып, өзінің үнін шығарып, пікірін айтып жүрген өте белсенді азамат осы жақсы Досқайырұлында ұлт жанашыры. Ұлт. Міне. Жаға. Тосын. Бұл міне. Міне. Жаға құтты болсын. Ой, рахмет. Құттаймыз, жаға. Рахмет. Құтты болса қызмет ете беріңіз халыққа, иә. Рахмет. Иә, енді өзім бір үлкен бір жұмыс атқардым деп есептемін, бірақ мына еліміздің болашағын ойлап, еліміз болашаққа алға жылжысын деп кішкентай болса да қадам жасағандардың бірімін деп есептеймін. Рахмет сіздерге. Жақсы. Ал енді соңғы түйенің жүгі ауырына бір алғыс хаттың соңғы мынау. Бұл енді бір арамызда өте елгезек ұлық болсаң күшік бол дейді. Мен осы Молдабек бауырыма ерекше тоқталғым келеді. Бұл Молдабек өзі қаланың бір шет жағында тұрады. Бірақ бұл Молдабек бір адам халыққа қызмет етсе, Молдабекке қызмет етсін. Бұл өзінің сөз жәрдемін, қол жәрдемін, көлік жәрдемін, қаржылай жәрдемін, соңғы түйінін қалғанша керек болса жаңағы сонда жерде бөліп жүрген азамат өзі нағыз ұлттың жанашыры, домбыра киелі аспабымыз, домбыра жасаудың нағыз маманы. Бүкіл мына жұмысын тастап, егер осы бізде бір жағдай болып жатса, осы сол жерден табылатын азамат. Бір сөзбен айтқанда толық сенуге болатын азамат. Осы мына құрметті бұл негізі осы Молдабек бірінші маған осындай жерге келуіне себепкер болған осы кім Нұрхан деген жігіт арқылы Нұрханды мен танушы едім, содан осындай жігіт танисыз деп таныстырды. Сол мен Нұрхан Солтанбайұлын таныстырған, содан кетті бұл осы бағытта. Одан кейін мына құрметке көп жағдай жасап, қазір құрметті егер үйінде мысалы, енді құрметті білесіздер ғой, 5 жыл болды, 5 жыл бойы ата анадан жырақта бір өзі жүр. Енді жағдайын білесіздер, оқу іздеп келген бала міне құда қаласа енді дипломды енді биыл алу керек еді, енді түрлі жағдайлар, енді оны диплом қашпас, ең бастысы дені сау болсын. Мына құрметтің осы құрмет бауырына, інісіне көп қолғанат жасап жүрген азаматына Молдабек бауырымыз, Молдабек ұлт жанашыры, нағыз ұлт жанашыры. Маған береді деп ойлаған жоқ. Құламыз, әйтпесе. Тосын ол деген. Ой, сіз лайықсыз. Қанша жұмыс болса, қанша жұмыс басты болса да, ағамыз ішкенасын жерге қойып, кеше ана не қылды дегенге тарту аяқ киім әкелді, кеше домбырасын әкеліп берді, жүрегін қолымнан ұстап, былайша ризамын да, бұл кісі қатты осында отырған кісілердің абыройы былайша биік. Мен бұл кісілерге қатты сыйлаймын. Бастысы қазақтың әрбір азаматы өте жоғары орында, мен сыйлаймын бұл кісілерді. Молдабек аға, әрқашан шаршамаңыз, осы жұмысыңызда жүрсін, бірақ сізге кейгез ана жануар кетті, түнде де ұйықтамайды, түнде жұмыс істейді. Қайда күндіз мына кісілер шақырса ары бері жұмысқа келеді, соған қатты кейгез алаңдаймын. Сонда да
жүрө бересизби? Ал разы болсун чарчанмаңыздар. Хурмат. Хурмат. Туурала бир не айтайын? Каттырасыз. Мисалы, бизде мынау өзүбүздө мынау Казакстанга, казак элимизге мынау Кытайдан келген, Кытайдын баягы өзүбүздүн жери, жерде казактыкы болгон, ошондо халкы да, улуту да казактын жери болгон го. Мынау Сталин келди, халк менен Кытайга 20 миң го бөлүп бере салган. Сояқта келген халктарды, сояқта келген казак кандаштарыбызды көп адамдар айтып атат. Осы сояқтан келген Кытайлар бир бәле кор, ар кашан бир жалын жасап атады. Бир-бирин ондай эмес. Эгер сендердин сояқта жанияларың жарсы кап кетип атса, конечно, мисалы Өзбекстандан келип атканы болсун, Монголиядан келип аткан казактар болсун, сояқта жанияларын жарсы кап кетип, сояқта кыйындық көріп атсын, олар да сүйүн чыгарып атты. Сондықтан Кытайдан келген қандастарымызға осындай ойды тоқтатсаңдар. Бұл құрметтің де жанясы сояқта қап кетті, әлі мысалы үйде жатады. Көрмеппін бір мәзі сөйлесіп жатқан, жазы сөйлесіп жатқан көрмеппін, сөйлестірмейді де. Сонда осындай ерсен ешкім білмейді, соны мен атап өтіп барлықтарыңа білсе екен деймін. Бұл қанжылап жүрген жігіт те, бірақ сонда да ел үшін мынау шапқылап бар жұмысын тастап, бүкіл министрлік жасайтын жұмысты, бүкіл мына биліктің адам істейтін жұмысын бір өзі шапқылап бастады да, сосын бір олар да қосыла бастады. Билікте шамалы ұялғаннан қосылып басып елін көмектесіп жатыр. Енді мен атап өтетін мынау нағыз ата жүр тобы 500 мың теңге осы жаққа атап құрметке аманат тапсыр деді. Енді сол ата жүр тобының да қандай несі еңбегі, қазақ еліне деген еңбегі сол. Қытайдың қандастардың ішінде қарап тұрсаң, кім Қанат Ислам, Қуандық Шамахай, Сержан Біләш, сосын көп қой мықты адамдар. Солардың бәрі қарап тұрсаң, құрмет сияқтан елім деп жүрген адамдар. Сондықтан мен сол неден, сол жаман ойдан арылып, мен ойлаймын, негізі нағи қазақылық, нағи қазаққа жан ашитын сол Қытай деген қандастар негізі. Соны айтқым келіп тұр. Нағи қазақ жолына үлкен алғыс айтамын өзім. Мен бір ауыз айтып жіберсем осы сәтті пайдаланып, мынау қазір жер жерде мынау құрметті баламызға орден беру керек дейді, баса беру керек, бір әйтеуір сізге құрмет жасау керек, үйту керек, депутат қылу керек деп жатыр ғой. Мен айтқан болар едім, ең бұл балаға үлкен сыйдың ең үлкені мынау болар еді. Құрметтің қазақ еліне келгеніне оқу іздеп міне 5 жыл уақыт болды. 5 жылдан бері бұл әлі еліне ар жақтағы ата-аналарына әлі бара алған жоқ, баруға мүмкіндігі болмай жатыр. Ол кісілер беріп өте алмай жатыр. Сондықтан да мынау ең құрметке жасаған құрметіміздің негізі ең несі сол болар еді. Егер біздің үкімет осыған араласып құрмет бауырымыздың ата-анасын Қытайда қалған осы қазақ еліне алдырып жаңағы барлық әйтеуір жағдайын жасап квотамен үй бергізіп мынау екі айырылған отбасын қосуды сол бір қаперге алса екен деген біздің ұсынысымыз бар. Осы билік орнында отырған мынау сыртқы істер министрлігі, мынау премьер министр, осы істің басқасында жүрген азаматтар мына құрметке жасаған ең үлкен сыйымыз сол болар еді. Екі айырылған осы отбасының бірігіп бастарын бір шаңырақта қосылуын, ол ата-анасын сол жақта қалған осы қазақ еліне көшіріп алу жағын қаперге алса деген ұсынысымыз бар. Осыған қолдау жасайық. Қытайдан келген барлық қандастарымыздың жанұясы сол жақта қалып кетті. Сол бүкіл ата жұрт ұйымындағы қандастарымыз не үшін шырылдап жүр? Сол жақта жанұясын жарты сияқты, жарты сияқты солардың бәрі құрметті ата-анасы сияқтан осы елге оралса, қауышса. Әрине ол енді түк барман ғой, бірақ енді дәл бүгінгі мәселеге құрметке байланысты айтылғандағы ой осы мәселе қаперге алынса, сол құрметке жасалған орден де жаңағы марапат та депутаттық кресло да сол болар еді. Ең басы басы аман болып Құда қаласа қазақ елінің үлкен бір азаматы болсын, дені сау болсын. Қазақ елінің тілеуі сол. Құрметті мен бір ауыз айтайыншы, құрметпен бірінші алғашқы танысқан кезде мен құрметтен сұрадым бұдан да, сен қайдан келдің деп. Бұл сонау Алтай деген аймақ бар ғой кәдімгі, кәдімгі Алтайский край, мынаяғы Россия, мынаяғы не, сол аймақтан келдім деді. Содан кейін қалай келдің, неге келдің деп бәрін сұраған кезде мен мына қазір айтып отқан себебім бар, қария ретінде айтайын. Анау бүкіл қазақ елі естіп отыр ғой қазір мына әлеуметтік желі арқылы айтып отырмыз ғой енді. Сұрадым, сонда бұл айтты, мен туа бітті де осы кішкентай кезімнен бір қазақ деген елім бар,
Sonda yer var eken. Degenge bir kuştar boldum deydi qoy. Özine jaqlap suradım da. Kuştar boldum deydi. Kişkentayından deydi. Sodan öse kele sol ömür baqı armandadım deydi. Osı qazaq eline barsam degen oymen. Sodan mektepti bitirgenden keyin akem bayqap jürgen ake balaga sınçı degen qoy endi. Akesi bükül elni çağırıp oğlun aymağını çağırıp bir mal soyup süйтип айналайын мынан балам менің осы қазақ елін армандап жүр. Қазақ еліне қызмет етсем деген арманы орындалсын деп бір мал сойып батасын беріп бүкіл ел болып шығарып салған екен бұны. Иә. Шығарып салған екен да. Иә. Сүйтіп келіп осында мынау келгелі тек шөп емес. Шөпке шейін деп қанша өзінің жаңағы еңбегінің бәрін қайырымдылық жолында жұмсаған ғой бұл. Мен таң қалдым. Өзі бойдақ. Өзі бойдақ. Үй жоқ, күй жоқ. Мысалы, оқуға келген бала, бірақ барлық еңбегінің бәрін қайырымдылық жолында, мына Түркістан облысы болғалы, соның жаңағы несінде жүрді, құрылысында, сонда еңбек еткен айналайын құрметке енді ризамыз. Бүкіл қазақ халқы ризамыз. Жаңағы ел-елден де, жер-жерден де әлеуметтік желі арқылы айтып отыр ғой, рахметін. Енді мына періштенің құлағына салынсын, Аллам өзі ақпал берген екен бұған. Бір жарыққа шығуға. Өзі сондай қасиетпен Алла дүниеге келген жігіт екен де бұл. Енді көргенің өссін. Өмірің ұзақ болсын. Бата беріңіз енді. Ал бисмиллахиррахманиррахим, әлхамдулиллахи раббил аламин. Алла мынау құрбандық шалып отырғанына Нұржан ініміздің отбасына аманшылық берсін. Осы бәріміздің басымызды жинап, мынау Алла жолында осындай бір жақсы игі амал жасап отыр. Мына құрмет баламызды арнайы сонау кеше ғана батыста жүрген баламызды шақыртып осында осы арамызға қосылып отырғанына Алла тағалама алғысымыз шексіз. Құрмет баламызға айтарым, мына өмірі ұзақ болып бір басы екеу болып осында өзіміздің қаракөз қазағымыздың бір ақылды да сұлу да бір жақсы қызына үйленуге Алла тағалам нәсіп етсін. Тойында өзіміз атқарайық. Әмин. Алла тағалам мынау елімізді тыныш, жұртымызды аман, болашағымызды, Қазақстанымызды жарқын етіп, егемендігімізді өмір бақиына сақтап, мына жоғарыдағы жаңағы отырған халықтың қамын ойламай отырған жаңағы не кім деп айтамыз оларды? Бір мәңгүрттер дейміз ба, не дейміз енді былай? Соларға соларды Алла тағалам ысырып орнына жақсы бір бізге басшы келсін деген Алладан тілегіміз бар. Осыны Алла тағалам осы көпшілік болып тілек қабыл етсін. Ал сөйле сөйле. Бір пенсия, бір пенсиясы құрметке арнамады мен. Құрмет, құрмет. Сөйлесін. Ата, енді көкелер, ағалар, туған жер туралы сөз болып кеткен екен. Әрине мен енді әзірге тұрып жатқан жерім Шымкент болғандықтан, өйткені ауылды шығарса ғана шетін мына КТК болсын, Еуразияның саяты Қытайға барды деді да, сондықтан ол жақтағы туысқандар сығып жібере ме дедім да, мен әтей осы ошақтың азаматы, Түркістан азаматы болып айттым да, бірақ ауылға бармасам да сағындым ауылымды, жасырары жоқ, бірақ мен Қостанайда жүрсем, Қостанайда, Алматыда жүрсем, Алматы, Талдықорғанда болсам, Талдықорғанда, мен қай жерде жүрем, сол жерде туған жерім деп білемін. Өйткені біздің ата бабамыз жүр. Әзір мен бөгде емес, мен жат көрмей, менің аға бауырларым жүр. Және де енді билік дегенде мен жасырары жоқ, көріп отырған шығарсыз, біліп отырған шығарсыздар. Мен де ішімдегі мына енді біраз болса да андай өз азаматтық құқығыммен сөйлеп не айттым еліме, халқыма, мына биліктегі ағаларға былайша былай өз немді айттым да, пікірімді. Сынымды айттым енді осындай халық үшін деп та. Бірақ мен бір қазақ үшін, бір қазақтың өлуін және де анандай қазақ пен қазақтың осынша екі жік-жік болып ажырауын мен қаламаймын да. Былайша шындықты, ақиқатты айтамын. Мен былайша жалпы мен өліп кетсем де мен қазақтың қасында боламын, халқымның қасында боламын. Бірақ мен билікті деп, билікті мен бірақ жек көрмеймін. Әкім, полиция ағалары да былайша өздерінің енді бұйрықтарын атқарып отыр. Бірақ мен ол кісілерге үміт артамын. Мына бастысы мына министр, депутат ағаларға мен ол кісілерді
жоғлан үстіне жүзіп қойып, жерге тықпай қояқ. Мен ол кісілерге сенем, бұйырса бәрі жақсы болады тілем, деп білем енді. Бұйырса енді барынша әрекет етіп осы шөпті жеткілікті қылсақ, арнаулы өзімнің көріп отырған жұмысым бар, Құдай қаласа, сауда кішігірім. Соны істеп, біраз болса да әрекетін жасайын. Сіздерге рахмет, Алла разы болсын. Әмин. Ал енді, Нұреке, қысқа-қысқа мен аяқтайық тікелей эфирде. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Менің айтайын дегенім, бүгін мынау біздің ата-бабамыздан қалған салт-дәстүріміз бар. Құдайға жалында, берді жалын дейді ғой. Сол сияқты мына кішкене құрбандық шалып өзімнің отбасымның атағаным бар еді. Кеше мынау жалған айыппенен жала жауып, алты ай өмірімді ұрлады мына қатыгез жүйе. Сондықтан енді мынау шыққаннан кейін құрбандық шалып отқан жайым бар. Мен қазақ халқына көп не айтпай қосайын, қазақ халқына бір айтарым бар. Біздің ұлтымыздың ұлы данасы Абай атамыздың айтып кеткен бір қара сөзі бар. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барғалан дейді. Сондықтан мына еліміздегі ер азаматтар айтарым, әйелдерге емес, именно ер азаматтарға айтарым. Ұрпағыңның болашағы үшін, ұлтыңның болмысы үшін сен де қоғамға өз үлесіңді қос. Ол сенің міндетің, бойыңдағы қарызың, Алланың алдындағы парызың, ұрпақтың алдындағы сенің аманатың. Ата бабамыз осыншама ұланғайыр жерді бізге аманат етті ма? Біздің қарызымыз мойнымыздағы, қияметтегі де қарызымыз мойнымыздағы. Ұрпаққа, келесі ұрпаққа елімізді, жерімізді аманат ету. Сондықтан мен осы Абай атамыздың сөзін әрдайым өзім жүрегімде ұстаймын. Себебі ол кезінде мынау отаршылдық саясатында, мынау орыстардың саясатында өзінің үнін тікелей айта алмаса да сөзбен жеткізіп кетті, сөзбен. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін таптап барғалан. Бұның түпкі ойы не болды Абай атамыздың? Әрбір қазаққа айтты, сен де бір қоғамға өз үлесіңді қос, басыңды көтер, оян дегендей. Жасар айтты ғой, сөздің мағынасы солай. Сондықтан еліміздің азаматтары, еліміздің ертеңі керек болатын болса, ұрпағымыздың болашағы керек болатын болса, бастарын көтеріңдер, жата бермеңдер. Мен маған қазір алты ай бойы жалған айыппен ұстады, мен оған келіспеймін де, мен бұдан кейін айтамын, айта беремін. Ұлтымның болмысы үшін, ұрпағымның болашағы үшін, елімнің тағдыры үшін өліп кетсем, өзім шахит кеттім деп есептеймін. Мен оған ырза боламын өз басым. Жақсы. Сол. Жарайсыз, Зәкелла. Сіз сөйлейсіз ба кішкене? Ал, айтыңыз. Айта беріңіз. Құрметті, мына баламды қолдап-қолдап деген жаңағы Нұржанның белсенділері, балдарым, қыздарым, бәрлеріне рахмет. Балам қиналған уақытта сүйедіңдер. Жәрдем бердіңдер. Рахмет осыншалық. Енді баланыңыз уақытында жылап егіндеп жүрдік. Сол уақытта бәрлерің Нұржанды қолдап қолдадыңдар. Рахмет барлықтарыңыз. Айт мерекелерің құтты болсын. Ендеріңіз сау болсын. Бастарың аман болсын. Әрқайсының отбасыларыңа жақсылық тілеймін. Әр отбасыларың аман болып келесі айттарға ойнап күліп жетіп осы балам міне алдында тұр. Құдайға шүкір деймін. Сендерге де рахмет айтып осыншалық баламды қолдап, осыншалық құрмет қылып жүргендер үшін балам міне келді. Құдай міне беріп атыр. Міне құрбандық шалып отанына, бала шағасына ие болып отыр айналайын. Құдайға мыңдан бір шүкір айтамын, сендерге рахмет айтамын. Және де айтқанымға айтамын. Айттарым құтты болсын, дендерің сау болсын. Ендігі жылы айттарға ойнатып, күлдіріп, төрт көзіміз түгел жете берейік. Құрмет балам айналайын шырағым. Жаста болса жаңағы елдің қамын ойлап, жаңағы осыншалық қылып әйтеуір елім, жерім деп, әйтеуір шөп шауып, басқа шауып, әйтеуір Маңғыстауға жәрдем беріп отсын, өркенім өссін, екі жақты, ар жақтағы, бер жақтағы, екі жақты атанаңа қауышып, есен аман жақсы жерлерден, Құдай қаласа жақсы семьялардан қызға үйленіп, Құдайға осылардың қатарына қосылып бір семья бол. Әке шешеңді көру, ертарақ көру, ертарақ бір бірімен қауыштыру Алладан нәсіп етсін. Дендерің сау болсын, бастарың аман болсын, әрдайым ауызбіршіліктерің жоғалмасын, өстіп баламды қолдап, қолтықтап жүре беріңдер. Ендігі айтқа ойнап, айтқаныңыз келсін, айтқаныңыз келсін. Сау болсын менің. Ал, жақсы. Анаңыз құшақтаңызшы. Анаңыз құшақтаңызшы. Анаңыз құшақтаңызшы. Осындай қуаныш бола берсін. Кір, дегі айтам дегендер айтсын, ал енді болмаса,
енді бата жасалынды. Енді кешке 15 кетті. Ал ағайын, осы мен келе эфирді аяқтаймын. Мынау баяғыда дешті қыпшақта бір кемпір баласы қайтыс болған кезде айтқан екен. Баласына көңілі толмайды екен енді. Сенің қандай еңбегіңді айтайын. Жаңағы дұрт сияқты бір артыңда ел мақтайтын ешқандай іс-әрекет жасаған жоқсың. Қарнымнан қан сасып шығып ең. Енді боқсасып көрге қара жерге кетіп бара жатсың деп налыған екен. Сол ата-анамыз налымас үшін, ата-ананың сізін ақтау үшін біз 20 жаста болайық, 40 жаста болайық, мына қоғамдық жұмысымызды атқарып, қоғамға араласып, өзіміздің мемлекетшіл, халықшыл қасиетімізді көрсетіп, мына осы елдің дамуына ықпал етуіміз керек. Бауыржан Момышұлы айтты ғой. 20 жас тарихи 20 жас деген ол тарихи ерліктер жасайтын жас деп. Сол айтпақшы, мына қазақтың әрбір азаматы осы елдің дамуы үшін, осы мемлекеттің болашағы үшін, осы мемлекеттің қауіпсіздігі үшін қолынан келген әрекетін жасап, осы қоғам үшін, ел үшін өз үлесін қосса, біз ешкімнен кем болмаймыз, ешкімге мазақ болмаймыз деп есептеймін. Сол ағайын, аман болайық, бар болайық, ірі болайық, биік болайық, сергек болайық. Иә, санымызбен емес, бір сапамызбен мақтанатын сондай бір іргелі ұлы ұлтқа айналып, мынау Құдай қаласа бақытты елдердің қатарына қосылайық. Иә, белсенді азаматтарымыз көп болсын. Құрметті жігіттерді дүниеге келген ата-анасына мың алғыс. Иә, әрбір қазақ құрметті болсын, әрбір қазақтың баласы халықтың құрметіне, қошеметіне бөлене берсін. Сау болыңыздар ағайын, тікелей эфирге шығып осындай жақсы жаңалықтар болса қосылып отырамыз. Жақсы, осымен тікелей эфирімді аяқтаймын. Сау болыңыздар.